Ассалаумағалейкумдер. Мына келесі картамыз приписной охотничьих хозяйство Құмсай деген жерге. Құмсайский. Бұл жерде Құмсай деген ауылымыз бар. Осы Құмсайға, соның территориясында приписной охотничьих хозяйство Құмсай деген. Құмсайға қалай көбінесе біздер мына Ақтөбеден былай келе жатып, Қандыағаштан өткеннен кейін бір 25 шақырымнан кейін Жұрын деген станциясы болады. Жұрыннан кейін 53 станциялар көп. Ембіге баратын тас жолы. Сол жолдан Жұрыннан бұрылып кетесіз. Сол жерде Перез бар. Перезден өтіп, грейдерменен жағалап жүріп отырып, Қаракөлге келуге болады. Я болмаса, мына жағы жоғары жағдан келетін болсақ, бұл жерде мына жерде міне алғада Максим Горькийге бұрылып кетесіз да, Максим Горькийден Қайнар деген жер, Қайнар дегеніміз Тоқмансай деген жер. Тоқмансайдан мына Ақсу арқылы Құмсайдың өзіне келіп құлап түсуге болады. Ол қазақы жол. Қайнарға шейін грейдер жол бар. Жартылай асфальтталған. Максим Горькийге шейін Есет Батыр ауылының атына шейін асфальтталған. Бермен қарата грейдер тіке келуге де болады. Енді бұл мына көбінесе Қаракөл дейміз. Қаракөл дейді, Қырғызкөл дейді, әркім әртүрлі айтады. Мына жерде Қаракөл дегенде Орқаш деген жер, Михайловка деген болды ертеректе. Соған жетер-жетпес мына грейдермен келе жатқанда сол жағында қара су болады. Көктемде су жиналады, Қаракөл деп айтылады. Мына жағы Қырғызкөл деген жер, крестик тұрған жер. Мынау Қырғызкөл, көбінесе қырғыздар мекендеген ол жерлерде. Так, енді мына жерде Орқашқа келгеннен кейін Орқаштан тіке кететін Құмсайға жол бар. Сауындыкөл, Шіліктікөл, соның бәрін айналып жүріп отырады. Сол жолдың бойында сол жерден территория басталады. Лесоктар бар мына жерде, жақсы талдары бар, сосновый бор, березовый рощалар бар, жақсы. Соның міне ылдыйынан мына жерде мешіт деген жер бар. Мешіт болғанда енді бір қалай туады, қоғам жатыр да, қырғыздардың қоры жатыр. Сол қоғам қасынан басталады мына территория. Мына Хромтауский территориямен приписной охотничьих хозяйство почти қосылып тұрып жасалады. Шіліктікөл, Сауындыкөл, содан грейдер жағалайды да, Ащысай қарта бұрылып кетеді. Мынау тіке кетіп қалады повороттан. Сауындыкөлдің қасынан тіке кетеді границасы. Құмбұлақ деген жерге барады. Сосын Құмбұлақтың үстіменен, қырдың үстіменен жағалап Құмсайға барады. Сосын Құмсайдан осы мына ордың ағып атқан су былай қарата, жоғары қарата ағады. Бұл судың бәрі барып Орск жаққа келіп, ордан біздің мына Қарабұтаққа кететін жол бар ғой, Хромтаудан шығып, соны кесіп өтеді. Мына ор деген сол су ағып атқан Құмсайдың территориясы. Оның басы Ащысайдан алады, мына қырдың үстінен алады, мына жерлерден алады, міне. Шіліктікөлден алады, қырдың үстіменен Амангелді деген жерден алады. Мына жерде Комантерін деген жер бар. Комантерін үстіндегі жерлерде міне Шевченко, осылардан бәрінен жайлап келіп құяды. Мына суға құяды, мына судан сосын келіп Құмсайға құяды. Мына жағы Терісбұтақ деген жер бар, мына жерде Терісбұтақ. Сол Терісбұтақтан келіп құяды. Сол орды жағалап барып, мына жерде Жамбыл деген ауылымыз бар. Османда көл бар. Бұл жерде Айна Қарасу деген су бар мына жерде. Үлкен көл дейді. Сосын осының қасына Кішкене көл деген бар. Үлкен көл, кішкентай көл дейді. Кішкен көл дейді, міне. Мынау Кішкен көл, мынау үлкен көл. Екі су осы арада. Мына жерлерде Айна Қарасу деген плотина орналасқан. Совет үкіметі уақытында жақсы болды, балықтар көп болды. Қазір аз. Су плотинаны 1-2 жылдықта тоқтатып, олмен бұзылып кетіп, сондай бір неулер болып қалды. Қайттан қазір орналастырып қойды. Так, содан міне жоғары қарта новая база дейді. Мына жақ қарта. Мына жерде ордың бойында жүріп келе жатқаныңызда Алға деген жер болды ертеректе. Мына Жамбылдан кейін, по-моему, осы арада.
османда зимовкілер болды. Мына жерде новая база дейді. Ол новая база, по-моему, осы алға деген ауылы болған жер. Содан қырдың үстіменен мына Мұғалжар тауына қарата жоғары қарата кетеді. Мына жерде Купинское приписно-охотничье хозяйство бірге қосылады. Мына қырдың үстіменен мына былай қарата кетеді. Үстіге қарата кетеді. Жоғары қарата кетіп қалады. Сосын мына жерден бұл қосылады. Мына жерде газопровод Бұқара КС-13, КС-14 ортасында жүріп жатқан газопровод. Так, бұл жерден Ақтастыға келіп қосылады. Мына жерде Жамантау деген жер. Ең үлкені осы Жамантау деген жер. Үсті салқын болып тұрады постоянно. -5, -10, 561. Биіктігі надурный мөр 561. Ең үлкен Мұғалжар таулардың ең үлкен жерлерінің бір жері. Мұғалжар таулары мынау хребет бәрі басталады. Именно мына Құмсайдың ең үлкен жері осы 561. Мен білгенімше. Так, осы арада жақсы жерлер бар. Мына Ақтастың бойында ертеректе бояқта мына Құмсайдың ашылмам жаңа егін егетін жерім бәрі осы арада болды. Ақтас деген жерде. Ақтасты, мына Ақтасты газопроводтың өткеннен кейін мына точканы көріп тұрсаңыз, осы точкада мына жерде бұлақ суы бар. Бұлақ тоқтап су ішіп, бұлақтың несі бар. Мына Есекжал барып Қайрақтыға қосылады. Қайрақты барып, сосын Ырғыздың суына барып қосылады. Мынау Есекжал деген КС-13, КС-14-дің ортасынан кесіп өтеді. Есекжал деген жер мына Қайрақтымен бөлінеді, мына үстіңгі жағы. Қайрақтымен келіп, мына Балаталдыққа қарата кетеді. Балаталдықтың 2-3 тармағы бар. Ертеректе тоже мына жерде жақсы нелер болған. Орман жерлер болды, шамалы сайдың бойында алдыйда. О жерлердің бәрі қазір жанып кетті бір жылдары. Қалды шамалы, ұсақ талдар қалды. Балаталдықтан мына Мейлісай қарта кетеді. Мейлісай міне. Бұлардың бәрі келіп, Ырғыздың суына келіп, нелерін құяды. Ағыстарын солы. Так, мына жерден былай қарата қайтамыз. Кейін қарата қайтып келе жатып, қайттан жаңа газопроводтың үстінен өтіп, Боғырлы деген жерге барамыз. Боғырлы деген жер, тоже жақсы жерлер. Көбінесе ертерек совет үкіметі уақытында киіктің нағыз өрістері османдарда болды. Боғырлыдан жайлап төмен қарта келіп, мына Радник деген жерге олаймыз. Мына Радниктің қасында көбінесе міне жерлерді Шевченконың қасында мына Соленое озеро тұзға түсетін жер бар. Мына жерлерде жаздың күндері барсаңыздар болады. Мына тұзға түседі, бұлағы бар басында. Бұлақтан ағып атқан су прям тұзға келіп ағып атады. Тұзы өте керемет. Қазір жақсы мына жерлерге үйлер салып жатыр. Жақсы дұрыс қолға алып жатыр. Мына Радникке келеміз. Мына Радниктің өзінің ақысы су, бұл Ембі суына келіп құяды. Ембінің суына келіп құяды. Мешітке жетер-жетпес, мына кім білет, Ембінің қасында мешіт деген жер бар, сол мешітке жетер-жетпес, мына бұрылып кетеді алдыменен. Мына жерде Қарлатсай деген жер бар. Сол Қарлатсайдың қасында мына жерде плотина бар, Амансай деген. Шортаны жақсы, керемет жер. Бұлардың бәрі Ембінің өзеніне келіп құяды. Ембінің өзені сол Армен қарта кетеді. Ертеректе естуіміз бар еді. Үлкен кісілер айтып отыратын, Каспийге барып құяды деп осы су дүниесі. Мына жерде мына Калинин деген жер. Калинин өзіне келетін жол бар, грейдер жол. Совет үкіметі уақытында істелінді, сол до конца істелінбей қалды. Соны жағалап келіп, сосын сол жерде бір жалғыз тау тұрады. Мына жерде лесополосалар болады. Сол лесополосалардың қасынан бітеді да, бұл ішке қарта кетіп қалады. Сол манағы Қаракөлден шыққан неге келіп қайттан қосылады. Енді бұл жерде охот жасайтын жер қай жерде? Мына жерде Сабындыкөлде бар. Қарлар ең бірінші кетеді жерлер. Осы арада құсатуға болады. Шірікті көлі бар дейді, айналасында тау. Қаз тоқтай қоймайды, көбінесе қаз мынаған тоқтайды. Сосын мына жерде Ашсай деген бар. Османдарда сулар бар. Осыларға мына жерде Трешка деген жер бар. Жақсы жерлері бар солардың.
Мына жерде енді сулар бар, Шевченконың қасында су бар, жақсы ататын жер. Сосын мына дөңгелектердің көбісі мыналар тұзды сулар кеуіп қалады. Көктемде болады шамалы, мынау кеуіп қалады. Құс көбінесе тоқтай қоймайды. Тоқтаса да мына Шевченкоден шығып Құмсайға баратын мына жерде грейдер жол бар. Бұл жол Ембіден келеді, родниктің үстімен өтеді, родниктің қасымен өтіп мына жерден өтеді. Мына жерден өткен кезде мына жерлерде бір көл бар. Мына көл перспективный болады сізге. Мынау перспективный болады құс атуға. Мына жерде бар. Мына перспективный жерлер. Мына осы жерлер особенно. Мына Амансайда болады құс. Жақсы құс ататын жерлер бар. Қасөл ататын болсаңыздар мына жерден қарайсыздар. Сосын мына жерде көбінесе Талдыкөл деген бар. Талдыкөлдің астында қабандар кездеседі, бірен саран. Ол қабандардың көбісі мына Ырғыз жақтан келіп мынаған түседі. Осылай. Так, здравствуйте, уважаемые наши зрители нашего канала, подписчики наши. Мы в этот раз будем говорить о приписном хозяйстве Кумсайское. Кумсайское можно доехать с двумя способами, с тремя можно даже. Вот можно с Актюбинска выезжать, Кандагач проезжайте, буквально 25 километров от Кандагача вы вот Джурун будете проезжать. Вот через Джурун, через Железку переходите, здесь есть переезд, и здесь вот идет, ну, сейчас начали асфальтировать в этом году, ну, где-то километров 3 от Джуруна асфальтировано, ну, потихоньку будет класть. Вот приезжайте, Михайловка, Караколь. Если будете с Актюбинска ехать, через Алгу можно приехать. Буквально вы, не доезжая военкомата, по трассе, когда вы едете, поворачивать в сторону Максимгорки, Максимгорки проезжаете, приезжаете Токмансай. Токмансай это Кайнар, тот же поселок Кайнар. С Кайнара выезжаете, тоже в сторону Храмтова выезжаете, здесь переезд чуть-чуть подальше и в обратную сторону. Вы в эту сторону как бы идете, в эту дорогу присоединяетесь. Потом здесь вот с этой дороги, здесь идет дорога. Здесь дорога идет. Вот отсюда, по-моему, дорога идет, вот эта дорога. Он приезжает в Ахсу, здесь населенный пункт, с Ахсу приезжает, в Кумсай приезжаете. Также можно с Кандагача выехать напрямую через Щучинск, кто знает. Ну, там я редко езжу, не ездил даже, можно сказать. Мы здесь, если вот начинаем отсюда, с Михайловки, с Караколя. Вот здесь есть озеро, Кыргызкуль, Караколь. Много озер. Это где-то сосново-березовая роща. Здесь начинаются большие, хорошие. Вот в сторону с Караколя вы прямо выезжаете, там Шликтукуль, Сабантукуль. И вот здесь вот подъем начинается. Здесь вот Камстукуль есть здесь. Вот Камстукуль, она отсюда начинается. Камстукуль, Шликтукуль, Сабантукуль. Из Сабантукуля дорога идет Ашшай. Здесь Ашшай вы не поворачиваете, вы прямо по границе, если будем показывать. Ну, он как бы по верхнему хребету здесь идет где-то в Кумсай. Ну, вот здесь идет уже речка Орь, Щиеле, Башщиеле. Вот здесь вот есть Амангельде. Вот это все, оно как бы соединяется озеру, вот это Орь. Тирспутак здесь идет, вот сверху еще идет русло, они все идут как бы в речку Орь, Орь как бы проходит в сторону Орска. Здесь у нас Крамтовское приписное хозяйство, здесь Купинское, вот как между ними проходит, вот это вот идет, оно через Купинский, оно уходит через Храмтов, Карабутах, там вот проезжаете речку Орь, вот это вот сама речка, вот эта Орь идет. Вот она идет до Мугалдярских гор. Вот это хребет, вот Мугалдярские горы идут. Ну, здесь приписное хозяйство Кумсайское, самая большая альтитуда, вот Жамантау 561, но еще есть выше 622, Далат, Таутау. Ну, еще есть там места. Ну, что, вот Кумсай. С Кумсая вот в сторону Оря вы выходите. Вот здесь вот зимовки. Пересекаете этот Орь, как бы по верхнему хребету в сторону Копинского. Здесь у нас получается, ну, приезжаем. Здесь у нас идет Үлкен-Көл, Кішкене-Көл.
И здесь Айна Карасу. Ну, здесь на карте не видно, его какие-то годы вообще как бы смыло, потом не восстанавливало, опять смыло, сейчас восстановили, вроде держится. Так, это он уходит поверх, ну, это Мугалджарские горы, здесь у нас газопровод, КС-13, КС-14, вот это Бухара, вот это газопровод, она лежит. Через него вот он проходит, здесь тоже вот здесь, так, газопровод, здесь тоже горы хорошие здесь проходят, здесь в ущельях, можно напороться на хорошего трофея, на косулю можно напороться, на кабанов можно напороться. Здесь вот Ахтастукуль, вот Ахтастукуль он идет, соединяется с Кайрахты, вот это русло Кайрахты, вот это идет Есекжал, он тоже идет, тоже как бы идет в Кайрахты, с Кайрахты потом заливает Ыргиз. Он потом возвращается, как бы вот эта граница, вот здесь идет Балат-Алдык, Улут-Алдык. Вот это Балат-Алдык, все притоки как бы соединяются Улут-Алдык, Балат-Алдык, Улут-Алдык. И к этому Ыргиз. Здесь идет Милсай. Обратно вы идете, вот Борла. Вот эта речка, она тоже идет как бы в сторону Милсая. Здесь вот сама Борла идет. Так, потихоньку, вот она идет через Мугалджарские горы. Вот она идет к Родниковке. Здесь вот озера, хорошие озера. Это Саркуль, по-моему. Саркуль, как она называется? Каракуль озеро. Ну, его по-другому называют. Здесь у нас вот Родниковка, вот здесь Шевченко. Вот через вот идет дорога, вот это идет дорога Цемба идет. Вот родник, через родник идет Шевченко. Через Шевченко вот она идет Кумсай. Здесь Романовка, это Ворошилов. Раньше был Ашсай, Ворошилов, вот они соединяются здесь. Но самое перспективное вот это вот озеро здесь я видел. Ну, как бы вот это озеро вот самое такое перспективное. Вот здесь вот летом можно на соль купаться, с семьей можно приходить. Здесь дома сейчас уже стоят, но родник, идет чистая вода с родника и подпитывается вот это озеро. При советской власти здесь много сайгаков было, основное пастбище вот эти места вот сайгачей были. Здесь что у нас здесь рассказать? Здесь вот сейчас вот здесь вот есть озеро Айна-Карасу. Раньше наши деды, прадеды здесь охотились. Вот хорошие места. Обычная речная вода, ну, не соленая, как бы пресная вода идет. Что здесь? Родниковка. Родниковка. Родник идет вот сам поселок Родник. Вот с Родника мы в сторону Эмбы по дороге. Вот когда едем, вот это оранжевая на дорогу идет. Не доезжая мечеть, вот мечеть все знают. Здесь вот соединяется Жаланаш. Это со стороны, как бы сказать, идет с этих вот хребетов Комантерин, Жаланаш, Калининг, Илинск. Ну, да здесь Калинин называли. Карлацай называли по-разному, кто как называл. Здесь русло идет с родника, одно русло идет со стороны Жаланаша. Еще здесь где-то у русла должно. Здесь идет высоковольтная столба в сторону Родниковки, с Михайловки идет, сюда уходит. Здесь вот, здесь есть озеро Амансай. Ну, щучьи места раньше были, сейчас не знаю, давно там не был. Вот так вот места хорошие. Вот с Харлацая вот здесь идет Гридер в сторону Каракуля. И как бы идете, вот когда уже как бы внизу, ну, вниз идете, ну, по хребету идет. Здесь идет как бы посадки лесные посадки, и с них он сворачивается и уходит внутрь. Ну, как бы опять на ту же дорогу мы возвращаемся. Места хорошие, знатные места. Если вот на кабана, если вы взяли лицензию, вот здесь в этих местах можно посмотреть. На кабана можно в этих местах посмотреть. Вот Талдыкуль можно здесь посмотреть. В этих местах можно посмотреть. И в основном вот в этих местах надо смотреть. Вот кабан. Здесь вот дебейты. Здесь кто видел, кто не видел.
здесь написано вот. Дебейт. Вот она. В час получается 150 литров в час. Ну, дебейты как бы пишут здесь 300 литров в час. Это самое здесь мощное. Вот дебейт. Вода хорошо идет, по-моему, где-то в этом районе. Так. Ну, вот эти синие, вот можете посмотреть, невооруженным глазом видно. Вот эти вот сумовки идут.